достар, сіздермен бірге Толка Лайф арнасы. Бүгін менде новый сериал, яғни новый видео. Ол бізде ажыраған негіздер деп аталады. Сіздерге ұнаса лайк басып және комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Арнаға тіркеліп кетіңіздер, менің еңбегімді бағалап. Ал біз бастаймыз. Менен бір қыз сұрапты, сол үшін осы ажыраған негіздер деген серияны түсіріп жатырмын. Және сіздерге менің видеоларым ұнай ма? Соны өз пікірлеріңізді комментарияға жазып кетіңіздер. Бұл отбасыда әкесі, анасы болады. Және анасы 2 қабат болады, 2 егіз туады. Яғни 2 егіз қыз. Солай олар теледидар қарап отқанда мамасының іші қатты ауырады. Тезірек ауруханаға апаршы. Жүр, тезірек кеттік. Солай олар тезірек ауруханаға барады. Өздері бармайды. Скорый помощь келіп алып кетеді. Ауруханаға келеді, мамасы қатты ауырады. Тезірек жүріңіз. Артынан күйеуі де келеді. Кеттік, тезірек барайық. Әке, сіз осында қалыңыз. Жарайды. Сізде 2 егіз бар. Міне қараңыз, 2 қыз екен. О, жақсы болды ғой, 2 қыз. Өзім қалағандай. Солай анасы 2 қыз туады. Солай анасы демалып жатырғанда бұл медсестра, яғни балаларды қараушы, 2 қыз егізді басқа жаққа ауыстырады. Яғни бір баланы ғана қоя салады. Және өзіде өтірік айта салады. Басқа аналар оған ақша төлеп солай айтқан екен. Және осылай жасап жатыр. Енді оған қызын апарып береді, қазір ұйықтап тұрғаннан кейін. Және медсестра анасы ұйықтап жатқан кезде орындарын ауыстырып қойды. Так. Осы жақта бір баланы басқа жаққа қойды. Қай жаққа? Міне жақ қойды. Байқамайды ешкім. Тұра берсін. Так, болды. Енді оны айтып келейін. Так, ханым, болды. Орныңызды ауыстырып қойдым. Жақсы. Саған қазір ақшамды беремін. Біреу біліп қоятын болса, көресің менен. Жақсы, ханым. Расымен қалайсың? Жақсы. Өзің қалайсың? Үйде тамақ жақсы ма? Жасап жеп жатсың ба? Иә, бәрі жақсы. Мен саған фрукты әкелдім. Рахмет. Және мынандай апельсиновый сок. Натуральный дейді. Рахмет, менің ең любимый согым. Ал бізде егіз ба? Я негізі өзіде егіз деп айтқан. Ал қазір ештеңе келмей жатыр. Жарайды. Қашан сендерді шығарады? Баланы әлі көрсеткен жоқ па? Жоқ, әлі көрсеткен жоқ. Маған неден киімдерімді әкеліп берші. Менде киім жоқ екен. Жарайды, онда баланың памперсін сондайлардың бәрін әкеліп берейін ба? Я сондайлардың бәрін әкеле сал. Жарайды. Рахмет, кете бер, болды. Біреуіне керек болатса шақырармын. Жарайды, мен кеттім онда. Ханым, тұрдыңыз ба? Қал жағдайыңыз қалай? Мына фруктыларды қоя тұрыңыз. Жақсы. Балаларды көрсетесіз бе? Я, қазір сіздерге балаңызды алып келемін. Балаңыз? Я, негізі өзіде өтірік айтыпты. Сондықтан да бір ғана қыз шықты. Не? Өзі негізі өтірік айтпайтын еді ғой? Білмеймін, бірақ бір ғана қыз шықты. Ол да жақсы ғой? Я.
Екі қыз деп ойласам. Жарайды, көңіліңізді түсірмеңіз, қазір сізге қызыңызға келемін. Баланың атын таңдадыңыз ба? Біз таңдап қойғанбыз. Жарайды, қазір сізге кеп беремін, тамақтанып алыңыз. Қыз деп ойлап едім. Саған алмалар да екен. Жарайды, әкелгенін күтейін. Міне баласы. Міне сіздің қызыңыз. Мәссаған, тәп-тәтті өзі. Келе ғой. Өзі қара қыз екен. Өте сүйкімді. Сосын жаға қоя саларыз. Міне бутылкасы, міне соскасы. Жаққа қоя салайын, я? Ішіне қоя салайын. Не мынау? Мынау керек емес сізге, я? Жоқ, керек емес. Рахмет. Керек кезде шақырамын. Бізге тамақ бермейсіздер ме? Жоқ, қазір береміз. Сөйтіп олар адамнан шығып үйге барады. Бір-екі күн өткеннен кейін. Ал қызымыздың атын қалай қоямыз? Давайте Аннель деп қояйық. Жарайды, Аннель деп қойсақ қояйық. Кеттік ал үйге. Өзі қара қыз екен. Иә. Кеттік. Алып кеш, мен ұстайын. Ой, сүйкімді өзі. Кеттік. Бізге негізі екі қыз болады деп айтып еді ғой. Өзелер қателескен депті. Неге мен екі қыз болады деп комнаталарда дайындап қойсам? Жарайды енді. Онда бір төсекті алып тастай салармыз. Иә. Кел, қызым жата ғой. Ой, молодец. Өзі ұйықтап жатыр. Кеттік. Шай қойайын ба? Иә. Мен қызымның қасында кішкене отыра тұрам. Жарайды. Руслан, кел шайға. Руслан, кел шайға. Жарайды. Қызым тап-тәтті өзі. Бірақ екі қыз болғанда. Ал, кел. Шай ішіп алайық. Сосын демалып ал. Шаршаған шығарсың. Аха, жарайды. Ақырындап өсе бастайды. 1 жыл өтеді. 2 жыл өтеді. 3-4 жыл өткеннен кейін. Анашым, әкешім. Ау, Анель, не болды? Не болып қалды, қызым? Маған новый кроват әперіңіздерші. Мен кішкентай кроватқа жатпайтын шығармын енді. Я, жақсы онда. Қазір заказ берем. Я, тезірек заказ бер, әкесі. Я, атымен бүгін түнде осы жаққа жатып қалмайын. Я. Қорқпа қызым, бұл жаққа жатпайсың. Өзіңнің новый кроватына жатасың. Сөйтіп кеш болады. Ал әкешім, анашым, түн болды. Қайырлы түн, кеттік ұйықтайық. Я, қызым, жүр ұйықтайық. Я. Ертең азында маған жұмыс. Маған да. Қызым, сен өзің қаласың ғой, я? Я, әрине қаламын ғой, үлкен қыз болдым ғой уже. Не бәрі жасың 8-де ғой, қақтың үлкен қызы? Анашым, мен үлкен қыз болдым деймін. Я, жарайды. Кеттім, ұйықтайын. Өзімнің төсегім жайлы, күшті. Арада тағы да біраз жылдар өтеді. Таң атады. Уже бұның жасы 12-13 жасқа келеді. Ой, маған бүгін сабақ қойың. Сабаққа бармай қойсам да болатын шығар. Ну, жарайды. Бара салайыншы. Так, атамды оятып келейін. Әкешім, анашым, тұрсаңыздаршы, болды ғой. Мен сабаққа кім апарады? Қызым, мен апарып тастаймын қазір. Жуынып алайын. Анашым, сіз шайды дайындамайсыз ба? Дайындаймын ғой, сен дайында салшы бүгін.
жарайды нашам. Ал қызым, тезірек тамақтарымызды ішіп алып шығайық. Иә, кешім тезірек шығу керек. Ерте барғым келеді сабаққа. Иә, қызым, саған негізі біз бірдеңе айту керекпіз. Иә. Не айтасыздар, айта беріңіздер. Білесің ба, сенің егізің болған, бірақ ол егізің сенің яғни не яғни? Менде егіз бар ма не? Мәссаған. Иә, сенде егіз болды, бірақ ол УЗИде өтірік деп айтты. Бірақ қыз туылады деп айтты. Сонда менің егізім бар ма не? Ол УЗИде өтірік деп айтса, онда егізім жоқ қой? Иә, солай ақ болсын. Жарайды, мен болдым. Айгешім, кеттік. Аха, жүр. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздермен болған Тока Лайф арнасы. Сау болыңыздар, менің еңбегімді бағалап, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.